Эквадорлық үндістер ел аралап жүр. Ресейді шарлап, елімізге жеткен шағын фольклорлық топ Ақтөбе қаласының көшелерінде өнер көрсетуде. Артистер музыкамен қатар өздерінің ұлттық мәдениетінде насихаттауда. Қала тұрғындары өздеріне таңсық күйтабақтар, бойтұмарлар мен шағын кәдесыйларды сатып алуда. Ақтөбе тұрғындары эквадорлық үндістердің өнерін жылы қабылдады. Олар өздерінің ашық түсті ұлттық киімдерімен бірден көзге түсті. Музыкалық аспаптарының күмбірлеген үні де естір құлаққа жағымды. Экзотикалық артистер Ресейді шарлап келе жатыр. Каусай деп аталатын шағын топтың шығармашылығы жұрт назарын еріксіз өзіне аударды. Кезбе музыканттар өнердің тілі ортақ деген ұстанымда. Біз алыстағы аптап ыстық Эквадордан келдік, шынын айтсақ суыққа үйрендік. Мұндағы көрермендердің ыстық ықыласы бізге ауа райының салқындығын сездірмейді. Қазақстан халқы өте ақжарқын, қонақжай. Бізді зейін салып тыңдап, қошемет көрсетуде. Артистер ашық аспан астында ән салып би биледі. Топ мүшелері 25 жастағы Карлс пен оның досы Хасе бамбуктан жасалған сыбызғыда ойнады. Олар Қазақстанда бір ай болуды ұйғарған. Эквадордың музыкалық мәдениетінің тарихы тереңде жатыр. Ол сонау инктер империясы дәуірінен бастау алады. Біздің әуендеріміздің сіздерге ұнағаны көңіл қуантады. Карлстың зайыбы Еленада топ құрамында, ал олардың төрт баласы отанында қалған. Елена тұрғындарға кәдесыйлар мен сыбызғылар сатады. Ақтөбеліктер күзгі суыққа қарамастан кезбе артистердің өнерін сүйсіне тамашалап, естелікке кәдесый сатып алды. Нұргүл Қонақбаева, Александр Степаненко, Айбек Дәуітов, Ақтөбеден.